Бельгия полициясы ел астанасы Брюссельде бір пәтердің ішінен жанкешті белдігін жасайтын шеберхананы тапты. Бұлтыр қарашада Парижде болған ланкестік әрекеттерде дәл осы жарылғыш заттар қолданылған екен. Тергеушілер француз астанасындағы жарылыстарға қатысты басты күдікті Салех Абдысламның саусақ таңбасы барында анықтапты. Бұдан басқа пәтерден жаруға дайын тұрған үш белдік табылды. Бұл пәтерді жалдаған адам үй иесіне жалған құжаттар беріпті. Қазір ол қамауда отыр. Еске сала кетейік, өткен жылдың 13 қарашасында ланкестердің үш тобы Парижде шабуылдар жасап, 130 адамды қырып, 350 азаматты жарақаттаған болатын. Осы экстремистік әрекеттен кейін Брюссельде бірнеше күн бойы қауіп-қатердің ең жоғары деңгейі жарияланып, мектептер мен метро бекеттері жабылған еді.